Сырым ауданына қарасты Бұлдыр таулы белді палуандармен бұрыннан белгілі. 2000 жарым адамның құтты қонысына айналған елді мекенге спорт кешенінің керектігі көптен айтылып жүрген еді. Енді міне жаңа жыл қарсаңында бұл түйткілдің түйіні тарқады. Ауылдықтардың қуанышын облыс әкімі Нариман Төреғалиев арнайы барып бөлісті. Сырым ауданында Қайсар спорт клубының теңгеріміне берілетін спорттық нысанда халықтың спортпен шұғылдануы үшін бар жағдай жасалып, ғимарат ауылдың барлық санаттағы тұрғындары үшін қолжетімді болады. Бұл мемлекетіміздің спортқа қолдауы, ауылдық елді мекендердің тұрғындарына қамқорлығы мен жанашырлығы деп білуіміз қажет. Спорт кешенінің іске қосылуы ауыл спортын қарқынды дамытуға, ауыл тұрғындарының спорттық белсенділігін арттыруға, чемпиондарды тәрбиелеуге зор септігін тигізетініне сенімдіміз. Ұлт саулығын басты құндылық деп бағалайтын Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев жыл сайынғы Қазақстан халқына жолдауында бұқаралық спортты дамыту мәселесіне ерекше назар аударып, осы мақсатта 100 дене шынықтыру, сауықтыру кешенін жобасын іске асыру туралы міндетті белгілегені сіздерге белгілі. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау аясында 2021 жылы облыс бойынша 6 дене шынықтыру, сауықтыру кешені қолданысқа берілді. Бүгін міне су жаңа ғимарат Бұлдыр таулында да халыққа есігін ашқалы тұр. Ашылу салтанатында сөз алған спорт ардагерлері бұл кешеннің келешек ұрпақ үшін керек екендігіне екпін түсірді. Бұлдыр таудан алдағы уақытта әлі талай чемпионның шығарына сенім білдірді. Ал лента қию құрметіне облыс әкімі Нариман Төреғалиев пен еркін күрестен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, әлем чемпионатының күміс жүлдегері Нұрлан Бекжанов ие болды. Аймақ басшысы ғимаратты аралап көріп, жаттығу жұмыстарын бастап кеткен жас спортшыларға сәттілік тіледі. Осы өңірдің төл перзенті тағы бір белді палуан Бауыржан Бегайдаров арнайы әкелген сый сияпатын ұсынды. Спорт ол денсаулық, спорт еліміздің абыройы. Осы спорттың арқасында еліміздің көк туы желбіреді. Соның бірі жаңа Нұрлан ініміз. Сондай сияқты үлкен азамат, азаматша болсын деймін. Я елдің мақтанышы болыңдар. Аудан басшыларына, облыс басшылығына көп көп рахмет. Бұл спорт кешенінің құрылысына қажетті қаржы жергілікті бюджеттен бөлінген. Жоба құны 223 миллион теңгені құрайды. Ғимараттың жалпы аумағы 712 шаршы метр. Мердігер компания өз жұмысына жауапкершілікпен қарады. Аз уақыттың ішінде тиісті талаптарға сәйкес келетін осындай нысан бой көтерді дейді Қайсар спорт клубының директоры Ерболат Мұқанов. Балдар шешінетін, киінетін развивалка, мына жерде тренировкадан кейін душ, жуынып алуға болады. Заман талабына сай салынған. Енді ар жағында мынада бізде тағы киім ауыстыру бөлімі, алдарыңызда үлкен күрес залы. Қазіргі таңда осында еркін күрестен балдарымыз жаттығу жасап жатыр. Жалпы енді Бұлдыртының күрес тарихы әріректен басталады. Мынау ең бірінші Қошанов Мұрат деген ағай осы Бұлдыртыға дене шынықтыру пәнінен сабақ беруге келгенде 10 шақты баланы жинаған. Орынбасар Ерген деген ағамыз, Азберген Бақчан деген ағамыз, Төреғалиев Мүтей деген ағаларымызды жинап еркін күресті ашқан. Одан қала берді бертін келе Асқар Саукелен деген ағайымыз, Орынбасар Ермек деген ағайымыз осы біздерді тәрбиелеп орта буыннан. Сол қазір осы кезге дейін сол үрдісті мен өзім жалғастырып келатырмын. Біздер бұрында мына мектептің подвалында деп айтамыз, жертөледе жаттықтық. Менің енді қарауымда бір 50-60 шақты бала бар. Нұрлан ініміздің артынан Исағалиев Нұржан деген осы биыл 2022-де чемпионат Қазақстанды ересектерден 86 салмақта ұтып алған палуанымыз бар. Қала берді кеше осы еркін күрестің залынан менде тәрбиеленген Ихсанова Айгөркем деген қызымыз греплингтен әлем чемпионы болды жастар арасында. Айгерім деген қызымыз бар, мынау Араша ММА-ден Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері атады. Қуандық Олжас деген Астана қаласындағы Қажымұқан атындағы республикалық мектеп-интернатының 11-ші сынып оқушысы каникулға келіп жатыр. Чемпионат Қазақстандарда жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Серкі Бекзат деген, Қонысып Нұршат деген тұра ойындар орындарына республикалық турнирлердің жеңімпаз жүлдегерлері бар жақсы. Ең бірінші әдісіміз мельница әдісі, диірмен әдісі қазақша айтқанда. Оң қолдан қолды іштен аламыз балдар. Шақ береміз, аяққа аттап отырып дізеге отырамыз и көтеріп аламыз. Осы жерден лақтырып тастап жібереміз. Бұған 2 балл беріледі. Егер састойки жасаса 4 балл беріледі.
Келесі жасалатын әдісіміз аяққа өту. Шүре чапшаңдыққа. Жақсы. Келесі әдісіміз качерге әдісі дейді. Оң қолдың үстіне қолды қоямыз. Екі дізеге отырамыз. Жылдамдыққа тартып, қарсыласымыз жерге құлатамыз. Келесі скручивание деген әдіс. Белдесіп жүріп, бір қолды үстінен, бір қолды астынан, қолтықтың астынан артқа бросок ретінде лақтырады. Енді бір әдіс көрсетіп жіберейік. Жамбас әдісі. Ломовой бедро. Өзіміздің қазақтың жамбасын білмейтін палуан жоқ. Оны жасауда бәрі де оңай. Бастан қолдан алып, тазымен түйіп жасаймыз. 2023-те Қуандық Олжас 2006-2008-дер кадеттер арасында Қазақстандағы үштікке кіре ме деген ой бар. Қала берді мына 2008-2010-дар арасында кіші жасөспірімдер арасында Серік Бекзатқа үміт артып отырмын. Қазақстан Республикасының үштігіне кірсе деген. Осы екі бала, енді Қоныс Нұршат деген де баламыз бар, бірақ оның жасы кішкене әлі жастау, әлі бір жыл уақыты бар, бестікке ілініп қалар деп ойлап жүрген осы. Қол күрес залы, бұған дейін де бұлар школдың жанында бір кішкентай кабинетте істеген. Жаттықтырушыларымыз да, оқушыларымыз да өте риза. Өздерінің қолдарынан жасаған осы кезге дейін осымен айналысып, осымен әлем чемпионын алдырды енді. Еркін күрес, сосын қол күрес, теннис, волейбол үйірмелері болады. Асық атуды да ұлттық спорттарда қосамыз ба деген ойымыз бар. Жақсы спортшы шығару үшін білікті бапкер керек. Осы мәселе қалай шешілген ауылдық жерде? Біздерде білікті бапкерлер осы елді мекенде өскен, оқу бітіріп келіп, осында өзімізге, елімізге жұмыс істейміз деген патриоттық сезіммен келген азаматтар. Ауылдың балдарын біледі, тыныс-тіршілігін біледі. Қолғыры спортпен айналысып отқаныма биыл 6-шы жыл. Мектептің құттай тарзалы киім шешінетін бөлмеде, раздевалкада жаттыққан болатынбыз. Сол залдан қазіргі таңда 17 Қазақстан Республикасының спорт шеберіне үміткер, 2 спорт шебері және Азия чемпионаттарынан 4-3 күміс, 1 алтын және әлем чемпионаттарынан 2 күміс, 1 алтын медальдарға қол жеткіздік. Қазақстан чемпионаттарынан 2 алтын және 2 қола медальдарымызда қоржынымыз да бар. Осы қол күрес спортында қазіргі таңда 15 ер бала, 15 қыз бала жаттығады. 2 ауысымда таңертең және түстен кейін. Бұрын мынандай құралдар бізде өзіміздің залда болған жоқ. Екіншіден мынаншы кейін жарық. Анда өзіміздің спорт залда терезе де жоқ. Мына спорт зал кейін ең бастысы мына балдарға әжетханасы және жуынатын бөлмесі өзінің условиясымен. Енді бұйырса бұдан да жақсы деңгейде, жақсы да әлем чемпионаттарына топ жарамыз деп үміттенеміз. Шәкірттеріміз сеніп отыр. Ең бірінші басталғанда денемізді қыздырамыз, қолдарымызды қыздырамыз, қолымыз бәрі жұмсарғаннан кейін барып, өзіміздің денемізге, өзіміздің қолымыз ие болатын жағдайдан бастап, қол күресі спарринг дейді, қол күрестіреміз. Қол күрестіргенде жарыстағыдай қол күрестіріп балаларды үйретеміз. Жаттығуда қалай тұрады бала, жарыста да солай тұрып үйрену керек. Сол себепті ең бірінші мына екі иығын, екі біріншіден осыны жүйіміз және екі танауын бүйтіп жоғары жаққа көтереміз. Екі ең бірінші мына қаралатын кейісті. Мына үшіншісі ready go дегенде спортшылар бастап күресіп кетеді. Сол себепті ең бірінші старт дейді шапшандыққа әдіске. Шапшандық әдіске үйренеміз міне. Ұстадық. Ready go. Міне, шапшандық міне. Мұнда құтты қорғанудамыз. Ready go. Қорғанамыз міне. Осылай қорғанамыз, ол кейін қарай тартады. Міне, осындай әдістерін үйренеміз. Қол күресінен әлем чемпионы атанған Гауһар Рустамованың жеңісті жолын жалғауға ниетті спортшылар көп. Ал бұлдыртылық білекті бұрымдының бұл спорт түрімен шындап шұғылданғанына 6 жылдан астам уақыт өткен. Салмағымда 6-7 қарсылас болды. Ең қиыны өзбек спортшысы. Мен қазіргі таңда 11 сынып оқушысымын. Бұрын тар бөлмеде кішкене ыңғайсыз болған. Мұнда кең еркін жасай беруге болады. Әрімен қарай біздерде үлкен спорт зал, негізгі зал осы. Қазіргі таңда осында волейбол үйірмесі балдар жасақтап жинап жатыр. Осыған дейін бұл кісілер де школда Школдың залында айналысып жүрді, қазір енді заман талабына сай көріпсіз ғой. Енді болашақ волейболистер шығады деген ойдамыз. Мынау оқушылар командасы қазір алдымызда тұрған үйірме жасап жатқан.
Voleybolga deyen kızıqoşılık öte qarqımlı türde damıp atır deyip aytuğa bolat. Voleybol negizi sportı. Ya osı soñğı oblıs çempionatlarında audanımızın çempionu bolıp, baldar oblısın çempionu bolıp osı. Endi osı sport keşen aşılğandan keyin budan da jaqsı jetistikter körsetet degen ümittemiz baldar. Sol bağıtta embektenemiz. Birinqay forma jetkilikti deyip aytuğa bolat. Osı aulımızın jastarı, jaña qojalıqtarı, şarwa qojalıqtarı barlığı birigip sol formalar, doptar alıp berip atır. Olarga da köp-köp алғысымызды білдіреміз. Отыратын жерлері арнайы сетка, мына волейбол стойкалары, яғни стакандар барлығы өте жақсы жасалған, стандартқа сай. Мына кеште яғни жаттығу жасауға мына жарық освещение, яғни барлығы керемет өте. Ересектер арасында Алматы құрамасында ойнайтын бір бала бар, Өтеш Мержан деген, Алматы лигасында ойнайды, Алматының 2003 жылғы осы Бұлдық ауылының түлегі волейболдан. Yani uzun, yani obuz kramında oynayıp jürgen balam. Bunda mümkündük bolgan jok, arine bizim mektebimizin zalı öte tar boldı. O kezde sabah pen jana karbalas uaktar boladı. Kişkene treniropkası kıyın boldı. Baldarga da ıngaysız, kee uakta jay mezgilde boladı treniropkası. Aytur kazir endi mınandai zal salgandan keyin keremet jagdai deb oylaym awuldun baldarına. Bul jerde voleybol oynalat, şağın futboldun katısı. Şağın futbol, sosun basketbol da oynalat. Kazirgi taŋda degen awulduk okuruklarga sport alaŋdarının bärine salınıp bitirdik. 12 okuruktuŋ 12-sinde de bar. Eldi mekenderde de boldu, 2 awul. Kazir bärin qamtıp boldık. Endi alda osunday ülken ğimaratlar salıp okuruklarga bersek degen oyda maksat. Жалпы быйыл Сырым ауданының спортшылары біраз биікті бағындырды. Алдағы жылы одан да жоғары жетістіктерге жету жоспарда. Кәсіби спортпен қоса бұқаралық дене шынықтыруды дамытуға да көп көңіл бөлінеді. Айта кетейік, салтанатты шарадан соң Бұлдыртыға спорт кешені керектігін айтыс сахнасында жырмен жеткізген Бауыржан Шермеденұлына ауыл азаматтары ат мінгізіп құрмет көрсетті. Бірлігі мен тірлігі жарасқан елді мекенде әлі талай ілкімді істер атқарылады деп сенеміз.